Tarihtin tereңinен marjan süzgen oblıstık tarihi ülketanu müzeyi kizmetkerleri ұйымдастырған кезекті шара осылай деп аталды. Бұл жолы өлке тарихын зерттеп еңбек жазған қос тарихшы Исатай Кенжалиев пен Бақтығұл Бірімжаровтың өмір жолын арналды. Екі ғалымның тарихи зерттеулері туралы әңгімелер айтылып, көрме көптің назарына ұсынылды. Tarihçi ғалым Исатай Кенжалиев тірі болса 95 жасқа. Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі, тарих ғылымдарының докторы Бақтығұл Бірімжаров 75 жасқа толар еді. Өмірден өтсе де артына өшпес із қалдырған қос ғалым шәкірттері бар да ұмытылмақ емес. Бүгінгі шара осы сөзіміздің айқын айғағы. Көрмеде ғалымдардың тұтынған жеке заттары мен ғылыми еңбектері және фотосуреттері көптің назарына ұсынылды. Көрмеде музей қорынан алынған фотосуреттері, еңбектері, жеке тұтынған заттары қойылған. Жалпы бір шама жәдігер қойылып отыр біздің музей қорынан алынған. Бүгінгі әңгімеміздің кейіпкері Исатай Кенжалиев өлке тарихын аяқтай жүріп зерттеген ғалым. Барлық саналы ғұмырын осы мақсатқа жұмсаған тарихшы туралы Ақжайық арнасы түсірген деректі фильм шараға қатысушыларды бейжай қалдырмағаны рас. Шараға қонақ ретінде шақырылған ұлы Есім Кенжалиев әкесі туралы көрме ұйымдастырған музей қызметкерлеріне алғысын білдірді. Біз енді мақтаныш етеміз әкемізді, өйткені ол тарих деген ең бір қиын ғылымның біреуі ғой. Оған уақыт керек, оған ынталық керек, оған деген төзім керек. Осының бәрін әкеміз атқарып, жаңағы біздің семьяның да жаңағы және де балаларды соған сәйкес тәрбиеледі. Енді мына бүгін өткізіп отқан шара мына өлкетану музейінің несіне көп-көп рахмат. Тарих тереңінен маржан сүзген қос тарихшының өнегелі жолы жас ұрпақ үшін тәбәрік болып қалары анық. Көрменің көздеген мақсаты да осы. Лұқпан Елеу, Асланбек Саламатов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.